Алматыда жаңа жылқы жылы қарсаңында арғымақтар қалада атты көрме өтті. Артыс Качок шығармашылық клубымен сүретшілер одағы ұйымдастырған шараға 37 өнерпаздың қолынан шыққан 99 жұмыс қойылды. Барлығында да аттардың бейнесі бейнеленген. Ежелден ата бабамызға адал қызмет етіп, әсіресе көшпенділер дәуірі мен жаугершілік замандарда ер қанаты болған аттың қазақ халқы үшін орны ерекше. Жеті қазынамызға кірген жылқы жылынан да еліміз тек жақсылықтар күтеді. Шара барысында атқа салт мініп жүру кезінде киетін киімдер мен сәнді қалпақтардың көрсетілімі де болды. Ұйымдастырушылар осы жобаны шетелдерге де шығарып, аясын кеңейтсек дейді. Сондай-ақ 2014 жылы арғымақтарға қатысты өлеңдер мен әндер байқауын өткізуді жоспарлап отыр. Бұл жобаның тағы бір мақсаты жастардың ат үстінде жүруге деген қызығушылығын ояту. Ат дегеніңіз керемет жануар ғой. Ат спорты жүйкені тыныштандырады, денсаулыққа өте пайдалы. Әрі осындай көрмелер ұйымдастыру арқылы біз суретшілердің шығармашылықтарының шыңдалуына сәл де болса сеп болдық деп ойлаймыз.